Сапа бірінші орында. Биыл өңірдегі 12 сауда нүктесінің қожайында 560 мың теңгенің айыппұлы салынды. Себебі олардың дүкенде сатылатын кейбір тауарлар талапқа сай болмай шыққан. Мұны солтүстік Қазақстан облысы бойынша техникалық реттеу және метрология департаментінің мамандары тексеріс барысында анықтады. Биыл мамыр айынан бастап, солтүстік Қазақстан облысы бойынша техникалық реттеу және метрология департаментінің мамандары тұрғындардың шағымы негізінде 12 сауда нүктесін тексеріпті. Азық-түліктен бастап, халық көп пайдаланатын тауардың 49 түрін сараптаудан өткізген. Тексеріс барысында тауардың біразында салмағы қаптамадағы жазумен сәйкес келмейтіндігі анықталды. Көбінесе Ресейден импортталған өнімдерде салмақ жетіспеушілігі көп байқалды. Бүгінде сол өнімдерді өткізген дүкен қожайындарына жалпы сомасы 500 мың теңгенің айыппұлы салынды. Сапасыз тауар алған тұтынушы департаментке жазбаша түрде шағым қалдырған абзал. Өйткені телефон арқылы түскен арыз негізінде мамандардың кәсіпорынды тексеруге заң жүзінде құқығы жоқ екен. Қазіргі таңда елімізде тауар сапасына талап күшейтілуде. Себебі Қазақстан бүкіл әлемдік сауда ұйымы Еуразиялық экономикалық одақ сынды бірнеше халықаралық ұйымдарға мүше болды. Тауарлардың сапасына қатысты Қазақстанда барлығы 68 мың нормативті құқықтық құжат бірыңғай мемлекеттік қорға енгізілді. Соның 6 мыңдайы ұлттық стандарттар, ал қалғаны Ресей, Ұлыбритания, Германия елдерінен алынған. Кәсіпкерлер өздеріне қажетті құжатты арнайы интернет дүкеннен сатып ала алады. Бүгінде Петропавл ауырмашына жасау зауыты. Бұл оқсында 5-ке жоқ жетекші кәсіпорындарға халықаралық стандарттар енгізіліпті. Ол жергілікті тауарды шетелдерге еш кедергісіз жөнелтуге мүмкіндік береді екен. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.